Өзгеде ақпарат Атырауда мереке күндері тұрғын үйден өрт шығып 5 адам жарақат алған еді. Бүгін күйік шалғандардың біреуі жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Оқиға қала іргесіндегі Көгарна ауылындағы жеке тұрғын үйлердің бірінде болған. Өкініштісі сол жансақтау бөліміндегі 2 адамның да жағдайы ауыр дейді дәрігерлер. Қазір осы оқиғаға байланысты тергеу жұмыстары басталды. Қала шетіндегі Көгерін ауылында бүтін бір басы мүшелері тілсіз жаудың салдарынан ауыр жарақат алды. Оқиға 2 қаңтар күні сағат 11-лер шамасында болған. 58 жастағы отағасы шай қоймақ болғанда табиғи газ желісінен шыққан газ-ауалас ауа қоспасы оқыс тұтанып жарылған. Салдарынан 5 адам жедел жәрдеммен облыстық ауруханаға жеткізілді. Оның үшеуі ересек, екеуі бала. Өкінішті сол ауыр күйіктен 1965 жылы туған ер адам бүгін көз жұмды. Қалғандары дәрігерлердің бақылауында. 1970 жылғы азаматша 95% күйік жарақатымен және 2002 жылғы азаматша ол 60% күйік жарақатымен жатыр. Жағдайлары қазіргі уақытта өте ауыр, емдеуін жалғастыруда. Керек жағдайда біз Астанаға жаңа ситуацион центрге шығамыз. Облыстық балалар ауруханасына түскен 2 баланың жағдайы да алаңдатарлық. Оның бірі 4 айлық нәресте екен. Өрт 12 сағат 22 минутта толығымен жойылды. Қазір құзырлы мекемелер оқиғаның шығу себебін анықтауға кірісті. Әзірге енді осы өрт оқиғасының себебі анықталуда. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 292 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы оқиға бойынша бұнымен қатар сараптамалар тағайындалды. Керек сараптамалар мен сараптама қорытындысымен өрттің толық себебі белгілі болады. Былтыр Атырау қаласы бойынша осындай 152 оқиға тіркелген екен. Салдарынан 4 адам қаза тауып, 1 адам өрттен жарақат алған еді. Арыстанбек Кенжебек, Байзақов, Амантай Матенов, 24 кезет, Атырау.